Сәлеметсіздер ме оқушылар, сіздер мен Заңғарағай. Бүгінгі видеомызда 5-ші сынып математика, 2-ші бөлім, санның пайызын және пайызы бойынша санды табу тақырыбындағы 832-843 есептерден шығару жолдарын көрсететін боламын. Әдеттегідей видеоны бастамас бұрын, сіздерді менің Instagram парақшама жазылып кетулеріңізді сұрайым. Сілтеме бойынша төменде немесе жаңағы Заңғарағай деп іздесеңіздер осылай. Инстаграмда шығады. Ол жерде пайдалы ақпараттармен бөлісіп, және де сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге тырысатын боламын. Сонымен келесі есептерімізден бастайық. Тақырып негізі жеңіл. Алдыңғы тақырыбымызда келген есептері осы тақырыпта бар. Мысалы, бірінші 832. 832. 832. Егер санның 1% 5-ке тең болса, 2% 6% неге тең болады дейді. 1% 5-ке тең болса дейді. Пропорция әдісімен шығаруымызға болады. Қараңыздар, қандай да бір сан, осының 1%, 5-ке тең дейді. Мінекей. Сосын бар, осының 2% және 6% тап дейді. Яғни, санның өзін тауып алайық. 1%-дан құтыламыз. Қалай құтыламыз? 100-ге бөлеміз. 100-ге бөлеміз. Ол бөлініп тұрған 100 кеңдіктің арғы бетіне көбейту болып барады. Мынау 100. Мынау 100 бөлініп тұр ғой қазір. Ол кеңдіктің арғы бетіне көбейту болып барады. Яғни 5 көбейту 100 болып. Сонда бізде шығады 500. Мінекей. Енді осы санның дегеннен кейін ол санды тауып алдық. Ол сан бізде 500 екен. Келесі кезекте осының 2%-ын табайық. 500-дің 2%-ын табу үшін 2%-ға көбейтеміз. Ол 2%-тен құтылу үшін 100-ге бөлеміз. 500-ді 100-ге бөлетін болсақ 5, 5-ті 2-ге бөлетін болсақ бізде болады 10. Одан кейін 6%-ды да табуға болады. Сіздер өздеріңіз 6%-ын табыңыздар. 500 көбейтілген 6%-ті. Мінекей. Оңай тапсырма. Нөмірі 833. Қана 100 санының 2% неге тең? 100 санының 2%. Көріңіздер ме балалар, бұл жерде 100 өзі бүтін, 100 деген 100%, 2% 2-ге тең бола береді бұл жерде. 100-дің 2% ол 2-нің өзі болады. Не үшін? Өйткені 100 қазір пайыз белгісінен құтылу үшін 100-ге бөлеміз. 100-ді 100-ге бөлсек 1, бізде 2 шығады. Сондықтан 100%-ның 100 деген санның 2% 2-ке тең, 100 деген санның 5% 5-ке тең, 100 деген санның 40% 40-ка тең, 100 деген санның жалпы 50% 50-ге тең бола береді. Нөмірі 834-ке келдік. Нөмірі 834. 5% 25-ке тең санды табыңыздар дейді. Енді бұл жерде 25-ті көріңіздер ме? Пайызы бойынша санды табайын деп атырық. Жаңа сан бойынша пайызын тап, мен пайызы бойынша сан табайын деп қараңыздар. 5% 25-ке тең санды тап. 5% 25-ке тең. Яғни бұл жерде керісінше 25-ті бөлесіздер 5%-ға. Кешегі сабақта түсіндіріп берген болатынмын. Мінекей. 25-ті бөлесіздер 5%-ға. 25 бөлінген 5% дегеніміз пайыздан құтылу үшін 100-ге бөлеміз, иә? Міне, осыған бөлейін деп жатырмыз. Ал бөлу белгісін көбейту белгісіне айналдырып біз орындарын ауыстырамыз. 5, 100 деп. 25-ті 5-ке бөлетін болсақ 5 қысқартамыз. 5-ті 100-ге көбейтеміз. Болады бізде 500. Яғни 500 деген санның 5% 25-ке тең болады. Мінекей. Тексеріп көрейік. 500 деген санның 5% шынымен де 25-ке тең екен. Е, 500-ді 100-ге бөлесіздер 5, 5-ке 5-ке бөлетсе 25. Мінекей. Келесі нөмірі 835. Нөмірі 835-ші тапсырма. 400-дің 3%-ын, мынау жеңіл тапсырмалар екен, 400-дің 3%-ын мен соны ғана көрсетемін біріншісін. 480-дің 25%-ын, кәдімгі санның процентін таба саласыздар. 400-дің бізге қазір 3%-ын сұрап отыр. Пайыз белгісінен құтылып, 400 көбейтілген 3% белгісінен құтылып, 100-ді төмен жазып қоясыздар. 400-ді 2-0-2 қысқарады. 4-ті 3-ке көбейтсеңіздер 12. Яғни 400-дің 3% 12-ге тең деп жауап бересіздер. Болды, осылай. Ал мен келесі бетке өттім. Нөмірі 836. Нөмірі 836. 6 килограммның 8%.
16 килограммдын 40%, 75 литрдин 300%, 75 сантиметр кубтун 33.1%. Бул да алдыңгы тапшырмага окшош эсеп, сондуктан бул да негизи кыйындык туудурмайт эчкандай да. Биринчиси 6 килограмм 8%, 6 килограммдын 8%. Осылай жазып аласыздар, сосын барып 6 килограмм 8% белгисинен кутуласыздар да, 100ге бөлөсүздөр. Сомен алтыны 8ге көбөйтсек 48, 48 бөлүнген 100 болуп тур, килограмм деп тура берсин. Энди биз килограммды 1000га, 1 килограммда 1000 грамм бар ғой, сондықтан 1000га көбөйтик, 1000 граммга. Сонда 48, 1000 граммы көбейтеміз, 48 килограмм деген 48 000 грамм ғой. Сондықтан біз мынақтағы 2 нөлмен, мына жердегі 2 нөл қысқартсақ, 1 нөл қалады. Яғни 480 грамм деп жазып қойсаңыздар болады. Немесе мына жерде ондық бөлшекке айналдырып, дәл осы моментте 48, мынақта 2 нөл, 2 санына келтіріп қойып, 0.48 килограмм деп жазсаңыздар болады. Немесе 480 грамм деп жазсаңыздар болады. Ешқандай қиындығы жоқ. Мінекей. Енді бұл жерде ондық бөлшектермен жұмыс жасайсыздар. Ешқандай қиындығы жоқ. Мынақта мысалы 1.125-ге неге үтірін істейміз деген секілді 900 тонна берілген сіздерге. Оны сіздер соның 1.125%-ын табу керексіздер. 900 тонна көбейтілген тонна тұра берсін. 1.125 мына жерде пайыздан құтылып 100-ді төмен жазасыздар болды. Мына 100-ді мен қысқартуға болады, бірақ мен мына наған 2 900 деген 9 көбейту 100 ғой. 900 деген 9 көбейту 100. Мына 1.125 бар. Бөлінген 100. Мен мына 100-ді 1.125-ке көбейтіп жіберемін. 100-ді 1.125-ке көбейтіп жіберетін болса 125 шығады. 125. Сонда 9-ды 125-ке көбейтемін қазір. Тең 9-ды 125-ке көбейтемін, немесе 100-бен қысқартсам да болады, қысқартайық. 125-ті 5-ке бөлетін болса 5, 25-ке бөлетін болса дегенім, 100-ді 25-ке бөлетін болса 4. Сонда 9-ға 5-ті көбейтсек 45, мына жерде 4. Болды. 44-45 болады. 11.4-ден 1 деген жауапты жазып қойсаңыздар болады. Тонна. Тонна өзгерген жоқпыз. Так, жақсы. Келесі 837. 837. Мына жерде балалар кәдімгі арифметикалық амалдар орындайтын едік қой, 3-90 өткен. Сол арқылы қолданасыздар. 0.25 мінекей ондық бөлшектер. Мына жерде жай аралас сандар деген секілді. Қандай шаманың 11% 11 теңгені? 25% 90 граммды, 75% 20 000 километрді, 13% 39 дананы құрайды. Бұл жерде керісінше бөлесіздер, қандай шаманың деп тұр. Бізге пайызы берілген, яғни 11% 11 теңгені құрайды дейді. Яғни сіздер 11-ді 11%-ға бөлесіздер бұл жерде. 11-ді 11%-ға бөлесіздер. Сонда 11 бөлінген 100 болады. И 11 көбейтілген мына екеуінің орындарын ауыстырасыздар. 100, 11, 11 мен 11 қысқарады да бізде 1 қалады. 100 қалады дегенім. Яғни 100-дің шынымен де 11% 11-ге тең, жаңа айттым ғой. 100-дің шынымен де 11% 11-ге тең. Сол секілді нөмір 2-сі 25% 90 граммды құрайды. 90-ды енді сізде 25%-ға бөлесіздер. Санның өзін тауып алу үшін 90 бөлінген 25-ті біз 100-ге бөлеміз. Осы жерден қысқартсақ болады. Екеуінде 4-ке, 25-тің өзіне 25-25-ке бөлсе 1, 100-ді 25-ке бөлетін болса 4. Мына жерде 4-тен 1. Бөлу амалын, көбейту амалын айналдырамыз да, орындарын ауыстырасыздар. 4-ке 0-ді көбейтсе 0, 9-ға 4-тім 36, яғни бізде 360 жауабын алып отырмыз. Мінекей осылай шығарасыздар. Ешқандай қиындығы жоқ. Келесі 838. 838. 40-тың 60% немесе 60-тың 40% үлкен болатын анықтаңдар. Иә, 40-тың 60%, 40-тың 60% немесе 60-тың осының 40%. Қайсысы үлкен дейді?
60-ның 40%. Есептеп көреміз. 40, 60%-дан құтылу үшін 100-ге бөлдік. Мына жерде 60 көбейтілген 40%-ді құтылу үшін 100-ге бөлдік. Сол кезде 0 мен 0, 0 мен 0-ді қысқарттық, 0 мен 0, 0 мен 0-ді қысқарттық. 6 мен 4 қалды, 6-ға 4-ті көбейтсек 24. Мына жерде 6 мен 4-ті көбейттік 24. Яғни бізде екеуі бір-біріне тең. 40-тың 60%, 60-тың 40% деген екеуінің бір-біріне тең болады екен. Түсінесіздер ме? Сонда мысалы, 20-ның 30%, 30-дың 20% дегенде екеуінің бір-біріне тең болады. Әр қашанда. Осыны жаттап алыңыздар. Екіншісін өздеріңіз тексеріп көресіздер. Мынаны өздеріңізге қалдырам. 70-тің 80% немесе 80-нің 60%. Ой, 80-нің қасына процент жазылмайды. 80-нің 60% деп осыны өздеріңіз тексеріп көріңіздер. Так, қазір балалар түсінікті болып жатыр ма жалпы осы есептер? Соған байланысты комментарияға жазып жіберсеңіздер, түсінікті болып жатыр. Немесе қандай сұрақтарыңыз бар, қандай тақырыпта жүрсіздер, қандай есепке келдіңіздер? Кез келген комментария жазсаңыздар, менің видеома көмек болады. Сондықтан жазыңыздар. 839, 80 санының 20% табында және 150 санының 30% мен салыстырыңдар. Тура жаңағындай. 80 санының 20% табыңдар дейді. 80 санының 20% табыңдар. Табайық. 80 санының 20% 80 20 бөлінген 100. Мына 2 0 мен мына 2 0 кетеді. 8 2 0 кететін болсақ 16 қалды. Енді 150 санының 30% 150 санының 30% табайық. 150 көбейтілген 30 бөлінген 100. 15-ті 3 көбейтетін болса 45. Таптық, салыстырдық, яғни 150-дің 30% үлкен 80-нің 20%-нан қарағанда. Так, есептеулер жүргізбей тапсақ та болатын еді бұл жерде, бірақ осылай. Келесі бетке өттік. Комментарияға жаздық қой, түсінікті болып жатыр ма, қалай болып жатыр? Жазбасаңыздар, жазыңыздар. Ал мен болсам нөмірі 840-ты бастай берейін. Бірінші сан 1000 санының 175% құрайды. Бірінші сан 1000 санының 175% құрайды. Екінші сан 1080 санының 60% құраса, осы екі санды салыстырғанда тура жаңағындай тағы да. Екіншісінде бірінші санның 75% 210 санына, екінші санның 50% 525 санына тең. Осы екі санды салыстырыңдар дейді. Аха, мына жерде түсінікті болды деп ойлаймын. Санның процентін табу керек біз. Маған бірінші сан 1000 санының 175% тең. 1000 деген санның осының 175% тең бірінші санымыз. Ал екінші сан 1080-нің 60% құраса салыстырыңдар дейді. Қазір неге үлкен немесе кіші деген таңбаны қоямыз. Ал екіншісінде бірінші санның 175% 210 санына тең дейді. Көріңіздер ма, пайызы бойынша санды беріп тұр. Сондықтан бұл жерде сіздер 210-ды бөлесіздер 175-ке. Ал мына жерде 250% 525 деді ғой, сондықтан 525-ті бөлесіздер 250-ге. Бөлесіздер 250%-ға. Мінекей. Осы екеуін орындаңыздар енді. Мен осы кезге шейін есептердің бәрі осында есептерді шығардық. Сондықтан яғни үлкен болмаса, бұнында кіші екеуін тауып көріңіздер есептеп. Түсінікті болды деп. Осыны шығара алсаңыздар, комментарияға айтыңыздар, шығара алдым деп. Өйткені қуанып қалатын едім. Бұл деген жақсы көрсеткіш деген сөз. Так, нөмірі 841-ге кеттік. Нөмірі 841. 841. Қандай шаманың 40% а сантиметр квадрат ды құрайды? Қандай шаманың 40%, яғни а осының бөлесіздер 40%. Қандай шаманың 40% а сантиметр квадратты құрайды дейді. Сонда бұл жерде бөлеміз. А-ның 40% деп деген жоқ, 40% уже а болып тұр бізде. Сондықтан а бөлінген 40 100-і бар 0 мен 0-ні қысқарады да а бөлінген 10 мен 4-ті де қысқартсақ болады 5-тен 2. Одан кейін барып а көбейтілген 2-ден 5 болып орындарын ауыстырасыздар.
Сонда, мынаны аралассаң айналдырсақ болады. 2 бүтін 2-ден 1 А деп жазып қойсақ болады. Міне, мына шама бізде осы шаманың 40% А-ға тең болады. Осылай орындайсыздар. Но біріншісі болатын болса, келесі давайте үшіншісін шығарайын онда. 70% сантиметр квадратқа тең. С бөлінген 170%. Сонда С бөлінген тұра берсін 170-ті 100-ге бөлеміз. 0 мен 0 қысқаратта 10-нан 17 қалады. С көбейтілген дейміз де 17-ден 10 деп орындарын ауыстырамыз. Сонда 17-ден 10 С деп қойсақ болады. Осы шаманың 170% С сантиметр квадратты береді. Мінекей балалар, осылай. Келесі бетте есептер бар ма екен? Жоқ, келесі бетте есептер жоқ екен. Видеомыз осымен аяқталды. Жақсы, комментарийге жазыңыздар. Түсінікті болды ма? Дәл қазір кім көріп отыр мені? Аяғына шейін көрдім деп жазсаңыздар да жақсы болады. Достарыңызға осы видеомен бөлісіңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар.